Дене шынықтыру дайындығының президенттік тест нормативтерін тапсыруға арналған ашық қалалық біріншілік Екібастұз қаласында 42-тің 15-і мен қазан айының 16-сы аралығында жүргізілді. Оған қала тұрғындары мен түрлі кәсіпорындардың еңбеккерлері қатысты. Біріншілік онлайн болғасын, әркім өзінің ыңғайына қарай жарыс орындарын таңдап, сол жерлерде нормативтерді орындады. Президентские тесты в зависимости... Президенттік тест нормативтерін тапсырамын деп тілек білдіргендер жас аралықтарына қарай төмендегідей спорт түрлері бойынша жарысқа түсті. Қысқа қашықтыққа, яғни 60 немесе 100 метрге жүгіру. Әйелдер мен қыздар 1 минутта кеудені көтерулері тиіс. Ал ер азаматтар 1 минут ішінде кермеге тартулары міндетті. Бұл жерде берілген уақыт аралығында жаттығуды қаншалықты көп орындағаны есептеледі. Сонымен қатар орында тұрып, ұзындыққа секіру және алыс қашықтыққа жүгіру де болды. Алыс қашықтыққа жүгіргенде де жас шамаларына қарай қатысушылар 1-2-3 шақырымға жүгірулері қажет болды. Дене шынықтыру дайындығының президенттік тест нормативтерін тапсырғандар жас топтарына қарай бөлінген. Олардың ең жастары 18-ді болса, үлкендері 60-тан асқан асқартау әкелеріміз. Және пандемияға байланысты жерлестеріміз белгіленген жаттығуларды қашықтан орындап, бейнежазбаны төрешілер алқасына жіберіп отырды. Орында орындалуы тиіс жарыс түрлері ұзындыққа секіру, кермеге тартылу, кеудені жерден көтеру сәттерін қатысушылар телефон камерасынан түсіріп бізге бейнежазбаны жіберулері керек болды. Ал жүгіріске келсек, ол үшін арнайы телефон қосымшалары бар, соны іске қосып нормативті орындайды. Онда жүгірушінің аты-жөні, қанша қашықтыққа жүгіретіні, айналым сандары, жылдамдығы ескерілді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер жас аралықтарына қарай анықталды. Және Аделя Назарбагина, Лидия Кушкарова, Светлана Задорина, Елена Наподовская, Ерлан Женесов, Андрей Башкатов, Александр Подлесный, Тахир Ильясов, Владимир Шехов өз жастардың тобында жеңімпаз атанды.